Баршаңызға сәлем, достар. Сіздермен бірге Айгерім. Бүгін сіздермен осыны керемет болып шығатын нанның рецептісін ұсынамын. Өте оңай дайындалады, турағанда өте оңай туралады, шашылып кетпейді, және де осы үлпілдек болып шығады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Ең алдымен ыдысымызды алып, онымызды електен өткізіп аламыз. Үстіне ашытқы, қант және де тұз қосамыз. Мөлшерлерін бәрін осы видеоның астына жазып кететін боламын. Және де жақсылап тұрып араластырамыз. Үстіне жылы суымызды және де сұйық майымызды қосып араластырамыз. Бізде қолға жабысқа қамыр шығуы қажет. Бірінші ол силиконды лопаткамен араластырып аламыз. Сосын бар қолмен жинайтын боламын. Осылай қолымызбен әбден біріктіреміз. Сосын бар кішкене қолымызға сұйық май жағып, дөңгелек формада істеп аламыз. Міне осылай біз жинап аламыз, дөңгелек қылып, қолға жабыспайтындай жақсы болып біріктіріңіздер. Қолдарыңызға май жағып жеріңізге жабысып жатса, және де осы жұп-жұмсақ қамыр шығу қажет. Енді біз оны ыдысымызға салып қоямыз. Бетін пищевой пленкамен жабамыз да көтерілгенін күтетін боламыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Жақсылап тұрып көтерілді. Осылай сізде екі есе болып көтерілуі қажет. Енді қамырымызды осылай жинап аламыз. Үстелдің үстіне кішкене ұн сеуіп жібереміз. Және де қамырымызды видеода көрсетілгендей етіп жаңағыдай жинап аламыз. Бірінші осылай қолымызбен жайып алыңыздар. Жайып болған соң енді осылай видеодағыдай рулет сияқты жинайсыздар. Үстін басып жібересіздер де, екінші жағына осылай жинайсыздар. Міне бізде осылай төрпішті болып шықты. Енді үстін тағы да басып жаямыз сөрін үстіне. Осылай жаямызда тағы да рулет сияқты жинап, жаңағы батонның формасын жасаймыз. Енді нанымызды противенге саламыз. Нанның үстіне сүт немесе кәдімгі суды жағып шығамыз. Енді өткір пышағымызды алып, нанның үстіне осылай кесіп шығамыз. Енді 15-20 минутқа бетін жауып қоямыз. Бізде нанымыз көтерілуі қажет. Міне біз нанымыз екесе ұлғайды. Енді үстіне кішкене ұн електен өткізіп сеуіп жүрсеңіздер болады. Және де 190 градуста қызып тұрған пешке 30-35 минуттай пісіріп алатын боламыз. Міне біз нанымыз дайын, достар. Қызарып, иісі деген керемет болып пісті. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Дүкеннің нанын 100 есе артық болып шығады. Сіздермен болған Айгерім, келесі кездескенше.